Ақтөбелік прокурорлар мен облыстық кәсіпкерлер палатасы шағын және орта бизнес саласындағы құқық бұзушылықтармен бірлесіп күрес жүргізбек. Осыған орай екі жақ меморандумға қол қойды. Әрі арнайы штаб ашуды жоспарлап отыр. Онда кәсіпкерлерге құқықтық кеңес беріліп, түйткілді мәселелердің шешу жолдары ұсынылады. Прокурорлық тексеру нәтижесі көрсеткендей, бұл салада заң бұзушылықтар жиі кездеседі. Жыл басынан бері кәсіпкердің құқығын бұзған 40-тан астам лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылған. 19 құқықтық актының заңсыз екені анықталып, күші жойылған. Барлығы 320 кәсіпкердің құқығы заңмен қорғалған. Прокурорлардың айтуынша, салық заңнамаларында қайшылықтар көп. Шаруа қожалықтарынан қиымен көңге де салық алу деректері болған. Сонымен бірге ауру малдың шығын өтеуде де қиындықтар көп. Ал жер телімдерін рәсімдеудегі әкімшілік кедергілер басты проблеманың біріне айналып тұр. Елбасымен жарияланған кәсіпкерлердің кіші және орта кәсіпкерлердің қызметін тексеруге байланысты мораторийдің жарияланғанына байланысты сол күннен бері жарияланғаннан осы жылдың шеңберінде 4 заңсыз тексеру анықталып отыр. Оның бәрі салық органдары тарапынан жол берілген болатын. Бұл фактілер бойынша біз тиісті ықпал ету актілерін енгізіп, кінәлі қызметкерлер жауапкершілікке тартқан болатын.